Өте тамаша балалар. Бүгін көңіл-күйлерің қалай? Жақсы. Өте тамаша. Бүгін біз үшін ерекше күн, иә балалар? Иә. Ал енді балалар, мен сендерге күшті жаңадан ертегі оқып беремін. Ертегіміздің аты «Сафариға отбасымен саяхат ертегісі» деп аталады. Бір шағын ауылда, сендер ертегі тыңдағыларың келе ме? Иә. Бір шағын ауылда тату-тәтті отбасы болыпты. Ол отбасының әкесі Әли, анасы Айшан, баласы Ермек, Мақпал есімді мысығы мен Тұлпар есімді иті болыпты. Бір күні әкесі Әли айтыпты: «Кәне, барлығымыз сафариға саяхатқа шықсақ, қалай болады екен?» депті. Содан барлық отбасы келісіпті. Сөйтіп олар сафариға саяхатқа шықпақшы болыпты. Ал сафариға саяхатқа шыққан оларға өте қатты ұнапты. Себебі жолда олар керемет табиғатпен танысыпты. Сонымен жан-жануарларды көріпті. Сөйтіп олар бір-бірінен саяхат жайында сөйлесіп, көңілдерін көтеріпті. Балалар, сендер де саяхатқа шыққыларың келе ме? Иә. Ал ендеше сафари деген не білесіңдер ме балалар? Иә. Ол не екен? Африкада көп жануарлар мекендейтін жер екен, иә балалар? Жомарт қыздардың қасына келе ғой. Өте жақсы. Ал ендеше балалар, біздер сафариға саяхатқа шығып, біздер де жан-жануарлармен, табиғаттың әсем табиғатпен танысайық, иә балалар? Иә. Балалар, сізге ертегі ұнады ма? Иә. Онда олай болса біз саяхатқа сафариға шығатын болса, бізге бағыт-бағдар беру мақсатында сол отбасы мүшелері бізге жолдан тапсырмалар қалдырыпты. Сол тапсырмаларды орындап баратын болсақ, біз жолда адаспай сафариның сағына есен жетеді екенбіз. Ал енді олай болса біз сафариға түйемен саяхатқа шығайық, иә балалар? Ал біздің түйелеріміз Заян, мінекей балалар. Ал енді кеттік, сафариға саяхатқа кеттік. Кәне, күшті ма балалар? Күшті. Ал енді сафариға саяхатымыздан жолдан отбасының әкесі Әлидің тапсырмасын орындай кетейік, иә балалар? Кәне келе ойындар мұнда. Ал енді мұнда қандай да іс-әрекетті білдіретін, бізде суретке жапсырылған екен. Балалар, мұнда ненің суреті тұр? Көңілді. Ал балалар, сендер маған айта қойыңдаршы кәне. Бізде не көңілді болады? Өте жақсы. Ал осы көңілді деген сөзге кім сөйлеп тұрады? Айта қойшы кәне. Бүгін көңілді Бүгін қонақтар жарайды. Ал ендеше екінші суретті ашамын. Сендер екінші суретте не көріпсіздер? Күн шақырып тұр, иә? Тағы нелер шақырайды? Ал енді сендер маған осы күн жарқырап тұр дейді. Кім сөйлеп тұрады? Бүгін күн жарқырап шықты. күн жарқырап шығып. Жарайды. Ал енді балалар, үшінші мен суретті ашамын. Жаңбыр деген өте жақсы. Ал енді маған қар жауып тұр деген суретте кім сөйлеп тұрады? Ал келесі суретіміз
қарай қойыңдаршы, нені сөйлетпейді? Өрнек. Бұл өрнек қай уақытта біз пайда болады? Суық болған кезде пайда болады екен, иә? Әйнек кішкене ақырындамыз. Барлығымыз қосып, барлығы суретке қараймыз да, барлығын қосып, кім сөйлеп жатыр? Бүгін күн айды, күн жақылап шығыпты. Бүгін таңертең күн жақылап шықты. Сосын Кешке қарай қар жауыпты. Түнде аяз өрнегін салыпты. өте тамаша. Ал өте тамаша. Рахмет сендерге балалар. Кәне орнымызға бара қояйықшы кәне. Өте тамаша. Ал біз кәне шеңберде тұрамыз балалар. Ал енді біздің отбасының әкесі әлидің тапсырмасын орындады. Иә балалар? Тапсырмасын берген ұнады ма? Өте тамаша. Ал енді келесі тапсырма бізге бағдар беру үшін келесі тапсырмамыз отбасының анасы Айжанның тапсырмасын орындаймыз. Иә балалар? Ал енді балалар, міне біздің столымызда тұрған мнемо-кестелерде біз тақпақтарымызды оқимыз. Кәне Айнұр шыға ғой. Алтын, сары, қызыл, көк. Ауан шапрақ. Көзгі бақта көзлеп, көз атырады. Кәне, ал енді бұны QR кодпен қарайды, иә? Кәне, Айнұр ұқсайтын ма айтпадым екен? Фотоға жүресіз? Ал енді барлығымыз тыңдаймыз. Алтын, сары, қызыл көк, алуан жапырақ, күзгі бақта күлімдеп, көз тартады атырақ. Өте жақсы. Айнұр маған бере ғой. Өте жақсы. Ал енді тағы кім шығады екен? Айнұр мына жаққа тұра қой. Мен кішкентай баламын. Өзім сабақ оқа аламын. Дәптер. Қарасайшы, нені? Қалам. Қалам сызғыш. Өзім суңғаға сала аламын. Ал енді көрейік, кәне QR кодпен асықпай тұра ғой. Фотоға жүресіз сосын. Кәне, QR кодпен қарайықшы. Тыңдашы кәне. Кішкентай баламын, китап оқи аламын. Дәптер қалам сызғышты, сөмкеме өзім саламын. Көрдіңдер ме балалар? Қызық па екен? Өте тамаша. Дәптер қалам сызғышты, сөмкеме өзім саламын. Өте тамаша. Рахмет. Бізге музыкамен әкелді. Кәне тұра қойыңдар. Кәне. Ал енді бізге Айда келе қойсын. Кәне Айда. Көрсетші кәне. Әне отыр мысық, өзі қандай қызық, ол маған қарайды, бір көзін қысып. Өте тамаша. Ал енді, ал тоқтай тұршы. QR кодты қарап алайық. Міне QR код. Ал енді қарайшы кәне. Ал енді. Әне отыр мысық. Көрінді ма мысықты? Мысық қалай отыр екен? Әне көрінді ма мысықты? Өзі қызық па? Өзі сондай қызық. Ол сендерге қарай ма? Иә. Бір көзі қысып дейді. Тамаша. Ал келесі
Астан жері сықырлап кетіп қалды, иә? Ал енді QR кодпен мұны қарайды, иә, балалар? Иә. Мына жерге басады, мына жерге фото суретті кия қойыпты. Сосын мен шығарып Әне қолдан шеңберге барамыз сені. Ал тыңдаймыз, мына жаққа тұрып тыңдайсыңдар. Кәне балалар мына жаққа. Тыңдаймыз. Кәне мына жаққа шеңберге көрдіңіз мына жаққа. Ақсақалды, соқыр мұқау танымас тірі жанды. Шеңберге барамыз сені. Ал тыңдаймыз, мына жаққа тұрып тыңдайсыңдар. Кәне балалар мына жаққа. Тыңдаймыз. Кәне мына жаққа шеңберге көрдіңіз мына жаққа. Ақсақалды, соқыр мұқау танымас тірі жанды. Үстел басы ақыры. Айтамыз, ысқан жері сықырлап келіп қалды. Балалар ұнады ма? Тамаша. Алайда сағалар, кәне. Айда шеңберге барайын. Ислам орнына бара ғой, кәне. Айтқан тілді аламыз, өкінменде жол беріп, біз ақылды боламыз. Өте тамаша. Ал енді QR кодпен қарайды, иә, Сара? Кәне, қызық па? Я, Барлықтарына қызық болып жатыр ма? я. Кәне. Ал тыңдаймыз балалар. Кәне. көркем тылы анасымен бірге тақпақтатайық. Кәне. Біз әдепті боламыз, Nasıl? Tыңдаймыз. айтқан бізді аламыз. Үлкендерге жол беріп, біз ақылды боламыз. Тағы да бір рет қайталайық. Кәне, бәріміз қосылып. Біз әдепті боламыз, Айтқан тілді аламыз, үлкендерге жол беріп, біз әдепті боламыз. Өте тамаша. Ұнады ма балалар? Я, Міне ол кестемен тақпақ жасаған бізге ұнады ма? Тамаша. Кәне шеңберге тұрып аламыз. мен де қойып қоямын. Жарайды, қойып қоямыз. Ал енді балалар қараңдаршы. Келесі отбасының баласы Ермек өте математикаға жүйрік екен. Ол математикадан есеп шығарғанды өте жақсы ұнатады екен. Сондықтан бізге Ермек өзінің математикалық қосу және азайту амалдарымен орындауды тапсырма беріпті бізге. Кәне жақсылап отырып, орнымызға тапсырманы орындаймыз. Кәне балалар, алдымызда қаламдар. Кәне. Жылдамдатамыз. Қосу азайту амалдарымен жылдам. Өте тамаша. Апай болды. Тамаша. Апай мен болды. Тамаша. Өте тамаша. Кәне тамаша. Екі қосу. Неше машина санаймыз? Апай болды. Жазып қоямыз. Апай. Тамаша. Жазып қоямыз. Сара, күшмейміз. Жазып қоямыз. Тамаша. Апай, істеп болды. Тамаша. Өшірмейміз. Апай, міне мына жерге. Тамаша. Апай, нужно жазға. Балалар, өте тамаша. Жарайсыңдар балалар. Ал енді біз болсақ, кәне қаламды қойып, бір бойымызды сергіп алайық, иә балалар? Келе қойыңдар. Мыналарды өшіреміз. Сосын, кәне балалар келе қойыңдар, бір бойымызды сергіп алайық. Тез. Тамаша. Келе қойыңдар, Мансұр. Бір бойымызды сергіп алайық. Тез, жылдам. Ал енді балалар, біздің келесі ойынымыз кішкене ойнағанын атасыңдар ма балалар? Иә. Ал олай болса кішкене бойымызды серіп алайық, иә? Ойынымыздың аты біздің болик ойыны деп аталады. Қазір ойынның шартын сендерге түсіндіремін, иә балалар? Иә. Ал енді балалар бойымызды серіп аламыз. Біз әріпті танымас бұрын оның дыбысын жақсы білуіміз керек, иә балалар? Иә. Ал олай болса, қазір біз мына столдың үстіндегі суреттерді аламыз. Ол суретте бас әрпі қалай басталған болса, сол әріптен басталатын мына кеглейімізді ұрып
жатамыз. Келістік қой. Қане Мәсір ала қойшы, қане. Ненің суреті екен, Мәсір? Маған бере қой. Не екен? Шие дегенде қандай әріптен басталады екен? Ш. Ма, тегізе қой. Тегізе қой. Тамаша, тамаша, жылдам. Ал енді Амина ала қой. Келесі суретімізді. Банан дейді. Міне, Б әрпінен басталады екен, кәне? Амина жақындап, жылдамдатамыз. Б әрпіне дәл тегізеді екен. Тамаша, жылдам. Келесі, Айсенің келесі суретті ала қой. Кәне? Ананас дейді, я? Ал Айсенің дәл тегізе қой. Тамаша, ұзағы. О, тамаша. Ал келесі. Кәне? Көзайым ала қой. Сурет ала қой. Көрсете қой. Не екен? Сарымсақ. Сарымсақ дегенде қандай әріптен келеді екен? С. С әрпіне де тегізе қой. Жылдам. Жақында. Тамаша. Өте жақсы. Балалар, тамаша ма? Көңілдерің қалай? Өте жақсы. Ал енді балалар, келесі бізде мысықтың тапсырмасы, иә? Мысық, ол өзін-өзі қатты ұнатады екен, иә? Ал біз мұндағы стол үстіндегі құрастыруларда кетудан жасалған мысықтың сұлбасын жасайтын боламыз, иә балалар? Ал мысықтың сұлбасын жасаймыз, кәне? Шетке қойып қоямыз. Мысықтың сұлбасын жылдам құрастырып аламыз, кәне? Тамаша, Әли тамаша. Әли жасап болды, тамаша. Апаймен болды. Сара, тамаша. Тамаша. Апа істедім. Өте жақсы. Апаймен болдым. Тамаша. Рахмет, балалар. Өте жақсы. Я, балалар? Тамаша. Рахмет. Ал енді балалар, келесі бізде отбасындағы кішкентай ғана иті тұлпардың тапсырмасы екен, иә балалар? Ол тұлпардың тапсырмасы бойынша біз сафаридағы аңдарды босатуымызды өтініпті. Кәне қолымыздағы қайшыны алып, алдымыздағы қайшыны алып, кәне біз қоршауда жатқан аңдарымызды құтқарамыз, кәне киямыз. Содан кейін, оның ішінде қоршауда қандай аң бар екенін айтамыз. Сосын оны біз планшеттен көреміз. Кәне біз босаттық па, босатқан жоқпыз ба? Жылдам. Кім босатса айтсын, апа мен босаттым деп. Жылдам көрсететін боламын. Ал кім босатты? Жылдам. Шетке қойып қоямыз. Мысықтың сұлбасын жылдам құрастырып аламыз, кәне. Мысықтың сұлбасын жылдам құрастырып аламыз, кәне. Тамаша. Әли тамаша. Әли жасап болды, тамаша. Апаймен болды. Сара, тамаша.
тамаша. Апа істеді. Өте жақсы. Өте Апа, жақсы. мен болдым. Тамаша. Рахмет, балалар. Өте жақсы. Я, балалар? Тамаша. Рахмет. Ал енді балалар, келесі бізде отбасындағы кішкентай ғана иті тұлпардың тапсырмасы екен, иә балалар? Ол тұлпардың тапсырмасы бойынша біз сафаридағы аңдарды босатуымызды өтініпті. Кәне қолымыздағы қайшыны алып, алдымыздағы қайшыны алып, кәне біз қоршауда жатқан аңдарымызды құтқарамыз, кәне киямыз. Содан кейін, оның ішінде қоршауда қандай аң бар екенін айтамыз. Сосын оны біз планшеттен көреміз. Кәне біз босаттық па, босатқан жоқпыз ба? Шындам? Кім босатса айтсын, апа мен босаттым деп. Шындам көрсететін боламын. Ал кім босатты? Шындам. Кім босатты, балалар? Мен қағаз аламыз. Кімде қандай екен? Апа, менде. Қане, көрсетші қане. Қане бетін ашып көрсетші қане. Ашамыз бетін. Ане, көріп атсың ба? Көрдің ба? Не екен? Жолбарыс екен, ба? Жолбарыс екен. Ал енді? Арыстан екен, көрдің бе? Ал енді тағы? Апа, мен болдым. Қазір кәне. Ал енді бізде Аидада не екен? Мен де болдым, апа. Аида тамаша ма? Апа, мен болдым. Тамаша. Ал енді біз Аминаны көрейікші кәне. Бабочка. Көбелек дейміз. Тамаша ма? Ал енді мазық сенде не екен? Зебра. Не екен? Зебра екен. Я өте тамаша. Ал енді Аймира сенде не екен? Карточкасын көрсетіп ойыннан. Кім екен? Я ойын. Айуын кірді ма? Кәне енді біз керік дейміз қазақшада. Я? Кәне? Ойын. Күшті ма? Я ойыннан. Күшті ме екен балалар, мына сендерге? Ал енді сафаридағы Сарада нені көреміз? Сара не екен? Түйе екен. Ал қайшыны қоямыз. Ал енді Иманғалиді көреміз. Не екен? Барғыз екен, я? Ал енді қағазды ашамыз. Кәне? Ой, тамаша. Көп екен. Міне, көрдің бе? Кәне? Кәне? Күшті ме екен балалар? Ұнады ма сендерге? Ой, тамаша. Балалар, саяхатта біз түрлі аңдар. Қайда бұны ойындар? Тамаша. Ал енді балалар, қайшыларымызды орнына қойып, кәне шеңберге келейік кәне балалар. Кәне келе ойындар. Ал енді келе ойындар балалар. Кәне, Аймира болады жаным. Ал енді балалар, біз саяхатқа жаған немен келіп едік? Ал түйемен. Кәне қайтамыз, кәне біз қолымызды қойып алып. Кәне. Ал енді біз түйемен өз саяхатымызды аяқтадық, я? Ал енді осында тұратыңыздар, кәне. Мен түйелерді алып тастаймын. Ал енді балалар, сендер маған айтыңдаршы кәне. Бүгінгі саяхат сендерге ұнады ма?
ұнаған болса, ал енді несімен ұнады? Айта қойыңдаршы, несімен? Сосын біз қандай тапсырма орындадық? Математикадан есептен шығардық, иә? Сосын қайсы боулинг ойыны. Сосын мнемокестемен тақпақтар, иә балалар? Қосу азайту таңбалары. Сосын Айсенің тұра ғой мына жақтан. Мнемокестемен тақпақтарымыз айтты, иә? Мына жаққа келе ғой. Ал енді балалар, барлығымыз тақтаға мұқият бос жаққа қарап тұрайықшы кәне. Кәне, кім жұмақ мына жаққа келе ғой? Қараңдаршы маған. Мында мен үш мынадай ойын дайындап қоймыз. Кәне қараңдар. Мынау қандай түс? Ноше? Жасыл. Ал енді сендерге мен мынадай топсықтар дайындап қойдым. Ал сендерге бүгінгі оқу қызметіміз сендерге түсініксіз болатын болса, міне қызғылттың астына біз топсықтарымызды жабыстырамыз. Ал бізге кішкене түсініксіздеу болса, я кішкене ұнамаған болса, сары, бізге қатты ұнаған болса, жасыл оюымыздың астына топсықтарымызды жабыстырамыз. Иә балалар? Жабыстыра бер Айсенім. Жылдам. Жабыстырып болғаннан мына жаққа келеді. Тамаша. Барлығымыз алдық па балалар? Келе қойыңдар. Келе қойыңдар балалар. Қане жабыстырып болғанда менің қасыма келе қойыңдар. Ане жабыстыра ғой. Міне басқасына қойыңдар. Ал енді балалар, кәлемшін бірге әңгіме тұрып алайықшы кәне. Шұғым, Айсенім, Айда. Кәне.